Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, әпке, жезделер, нағашы, жиен, бөлелер, құда, жекжат, дос жарандар, көршілер, әріптестер. Сіздерді ұлдарымыз Алдияр, Санжар, Омардың сүндет тойларына арналған мерекелік дастарханымыздың берекелі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 23 қыркүйек 2023 жылы сағат 19.00-де басталады. Мекен жайымыз: Шымкент қаласы, Темірлан тас жолы 234, Алтын Жұлдыз тойханасы. Той иелері: әжесі Азима, әке анасы Бекжан мен Жадыра. Той төресі: Сүндет той. Аттың жалын тартып мінді ұлымыз, үлгі болсын мұсылмандық жолымыз. Ортақ болып қуанышқа бізбенен, сүндет тойдың сый қонағы болыңыз. Ойнасын бірлігі, ынтымағы ғасыр жалғасқан, қазағым рухы биік, мәңгі жайнасын. Сүндет той әрбір